Қазір эпидемиологиялық мерзім басталып, тұмаудың қозып тұрған шағы. Вирустың доңыз тұмауы, құс тұмауы деген құлақ есіп көзгермеген түрлер пайда болды. Қазақстанға бұл вирус әсіресе халықаралық әуе көлігімен келетін жолаушылар арқылы жетеді. Астананың өзіне алыс жақын шетелден аптасына 8000-ға жуық жолаушы қатынайды. Осы ретте Астана әуежайында пандемиялық тұмау түрлерінің алдын алу мақсатында оқу-жаттығу жұмыстары өтті. Мемлекеттік санитарлық эпидемиологиялық қадағалау мекемесінің қызметкерлері мен қаладағы медицина мамандары әуежай әкімшілігімен бірлесіп, қауіпті тұмау жұқтырған адам анықтала қалған жағдайда қалай әрекет ету керектігін пысықтады. Олар халықаралық рейспен ұшып келетін жолаушылардың ыстығын арнайы құралмен өлшеп, күдіктілерді оқшаулайды. Одан әрі науқасты анықталған вирусына қарай тиісті ауруханаға жөнелтіп, ұшақ бортын инфекциядан тазартады. Мұндай оқу-жаттығулар теміржол бекеттерінде де өтеді. Теміржолда санитарлық карантиндік пункттар теміржолдың өзінде болмайды. Олар тек қана осы кеден одағының шекарасында, Қазақстан бетіндегі шекарасында. Ол достықта, Мерке құлан Қырғызстан мен Қазақстанның арасында, достық Қытай мен Қазақстанның ортасында, Сарағаш санитарлық карантиндік пункті Өзбекстан мен Қазақстанның ортасында. Негізгі біздің жұмысымыз санитарлық карантиндік контроль жасау, бақылау жасау, осындай сырттан келген індетті Қазақстанға жібермеу.